Сәния Ильясова осы үйге бір жыл бұрын қоныс аударыпты. Пәтері 5-ші қабатта. Теледидар қарап алаңсыз отырған үй иелері оқыс дыбыстан шошып, іле шала тысқа жүгірген. Дәл балконның тұсында қабырға ойылып, кірпіштердің күлталқаны шыққан. Абырой болғанда тұрғын үйдің тұсында еш адам болмаған. Өтпегенде бұл жерге жедел жәрдем шақыртуға да тура келер еді, деді үрейлі тұрғындар. Трещина болып жатыр, айттық. Акиматқа жаздық, хабарын күтіңіз, деді. Біз ЖКХ-ға да жаздық. Ответ отрицательный был. Стена өзіне өзі құлады. Бұрыннан осы көшіп келгеніме бір жыл болды, осылай суланып жүргенім. Бүгін вообще невозможно. Мама. Бір рет мына көршінің машинасының үстіне құлады. Оны КСК-ға айттық. Ештеме қолданып жатқан жоқ. Бұл үйдің тұрғызылғанына 34 жыл. Байырғы тұрғындардың айтуынша баспананың жағдайы мүшкіл. Жертөледегі ылғалдың кесірінен қабырғасы әр жерден жарылған. Тұрғындардың алаңдайтын жөні бар. Үнемі суланып тұрғандықтан электр қалғандарында жарық сымдарының қысқа тұйықталуы жиі болып тұрады. Тілсіз жаудың туындамасына кім кепіл? 5-ші жылдан 2-ші жылға дейін ағады. Қашан жалып жасадық, одан толқы жоқ. Адбал тосты ішеді, вообще кескен не работает. Ақша біз береміз, уақытында төлейміз, бәрі. Жалдаушы ешкімді жоқ жерде. Тем более осы жерде подъезде. Енді қандай өтініштеріңіз бар? Өтініміз осы мына қашан айтқан мен бесполезно. Ешқандай ремонт жүргізбейді, ешкім жасамайды, қажи. Ақша жинап, үстіне алып жасаймыз жаңа. Сол былтыр ақша жинап, бәрін ремонттатқан сияқты болды, бірақ оның ремонттың нәтижесін әлі көріп отқан жоқпыз. Сосын мына жоғарыға қарай кететін қазіргі баяғы совет үкіметінің қондырған вентиляциясы бар, олар дұрыс істемейді. Жоқ. Сосын астымыздың бәрі, мына бірінші этаждың бәрі кілт дүкендер, олардың не істеп не қойып жатқанын біздер білмейміз. Өздері әрекет етіп шатырды жаңалауға тұрғындардың ауызбіршілігі жетпеген. Бастамаға небары 45 адам қол қойып, қалғандары немқұрайлы қараған. Строитель екі пәтер иелері кооперативі төрайымының міндетін атқарушы Алтынгүл Қазмағанбетованың айтуынша, арнайы комиссия назарына іліксе, 5 қабатты тұрғын үйдің жағдайы түзелер еді. Каналаж жоқ бізде, кран жоқ бізде. Оның бәрі даже мы не знаем, что за причина, потому что обе комиссия должна решить, что за причина. Где разные аренды хатта? Дудаковка замакива города. Панча вахту ты разгандарнзга. Ола аре не жалоб жок позге. Төтенше оқиғадан соң жергілікті билік кірпіші біртіндеп домалап жатқан үйдің жағдайына бет бұрып, мәселені шешіп берер деген үмітте тұрғындар. Қалалық әкімдікте көмек сұрап жазған өтініштері бұрыннан жатыр. На основании данного письма мы создали, была создана комиссия. Үйлер тарапынан түскен арыз негізінде төтенше жағдайлар департаменті қалалық құрылыс бөлімі және тұрғын үй инспекциясы қызметкерлеріне тұратын комиссия құрдық. Ең алдымен кірпіштің құлауына не себеп, соны анықтап акт жасатуымыз керек. Қазір оқиға орнына мамандарды жібердік, жіті тексеруге әзірше қалпына келтіру жұмыстарының мерзімін белгілеген жоқпыз. Апатты аумақ қазір қоршалған, тұрғындардың табалдырықтан аттауы мұң болды. Әлия Басқараева, Алексей Оразов, Тәулік.